Елімізде жазасын өтеушілерді мерзімнен бұрын босату жүйесі жаңғыртылады. Сотталғандарды мерзімнен бұрын босату үшін енді электронды түрде жүзеге асады. Мәселен, Қарағандыға АКА 159-11 түзеу мекемесінде ашық сот отырысы өтіп, мерзімні өтеп жатқан жазасын өтеушілердің ісі қаралды. Сот шешімі бойынша ақтөбелік Виталий Соболев босатылды. Бұған дейін оның тәртібіне қатысты деректердің барлығы арнайы базаға тіркеліп отырған. Сөйтіп, уақытынан бұрын босату туралы шешім автоматты түрде келіп түскен. Бұл жаңа жүйе Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы мен жоғары сотының және ішкі істер министрлігінің бірлескен жобасы. Бүгінде Қарағанды облысындағы 10 түзеу мекемесінде 5500-ге жуық адам жазасын өтеп жатыр. Солардың арасынан жыл басынан бері тәртібі жақсы 1700 адам мерзімінен бұрын шартты түрде босатуға өтініш берсе, соның 600-ге жуығы қанағаттандырылған. Соболев Виталий өзін жақсы қырынан таныта білді. Оның түзеу мекемесіндегі үлгілі тәртібі түрлі шараларға атсалысып жүрген ескерілді. Өзі санитарлық гигиеналық тазалық тобының төрағасы. Тіпті оған қатысты істе бұрынғы Маңғыстаудағы жұмыс орнынан хат та бар. Оны қайта жұмысқа қабылдамақ. Міне, жазаны жеңілдетудің жаңа жүйесі бойынша осындай мәселелер ескеріледі.